әнімнің түсетін жеріне түсе алмай қалып бірақ көрермендер айтып кетті. Не, ганжин чишу жау. 明星来点名，壁咚不要停。大家好，我是本期的壁咚的明星迪玛西。如果只能选一首给大家推荐，你觉得最值得向大家推荐的歌是？ талдай алмай тұрмын, сол өйткені енді менің өзімнің репертуарымдағы барлық әндер өзіме ерекше жақын жаныма. Мындай сұрақ секілді ғой. Бірінші балаңды жақсы көресің бе әлде екінші балаңды жақсы көресің бе дегендей. 现场演出遇到过最奇怪的状况是什么？ ойламаған жағдайлар әрине көп болып тұрады. Ол мысалы ән айтып тұрған кезде немесе жеке шығармашылық кештерінде беріп тұрған кезде бір жағдай бар. Ол менің құлағымдағы құлаққабым жасамай қалады, өз-өзімді естімей қаламын. Бірақ мен оған үйрендім. Және де тағы да ең қызықты сәттер, әр кезде әртүрлі көптеген қызықты сәттер болады. Мысалы микрофон жасамай қалады. Одан бұрын кейде өзің дайындалып, дайындық кезінде 100% өтіп тұрған өлеңнің сөзін ұмытып бастайсың. Мен Шэньчжэньдағы жеке концертінде болды, өзімнің әнімнің түсетін жеріне түсе алмай қалып бірақ көрермендер айтып кетті. 分别用3个形容词来形容一下粉丝眼里的自己和路人眼里的自己。 Тыңдармандардың көзінде әнді күшті айтатын, енді жақсы адам, үшінші барлық жерде үлгеріп жүретін еңбекқор. Мені жақтырмайтын адамдардың көзінше шетелден шықпайтын бала, әрбір әнде ой байлап келіп айқайлайтын бала. Үшіншіден білмеймін енді, біреу үшін жаман, біреу үшін жақсымын. 觉得自己在路人眼中和粉丝眼中最大的不同是？ Тыңдармандар олар мені қатты бір идеал тұтып кетті. Бір мінсіз қылып көргісі келеді. Әрине сөзге шын жүректен рахмет айтқым келеді, бірақ мен кәдімгідей мінсіз емеспін. Менде ашуланатын сәттерім көп болады. Менде мінезге салынып кететін кездерім болады. Жалпы тілмен айтқанда, мен кәдімгідей басқа адамдар қандай, дәл сондаймын, өлеңімді айтамын тек қана. Бірақ көңілдеріңіз түсіп кетпесін, жалпы жаман адам емессің деп айтып жатады маған десең. 模仿一下其他国家的粉丝和中国粉丝的区别。 Қытайдағы тыңдармандарым мінездері әншіні қолдап жатқан кезде мені қолдағанда тұйық мінез танытпайды. Олар дейтін жан тәнімен беріліп тұрып өзінің махаббатын жасырмауға тырысады. Сол себептен мен кәдімгідей сіздердің алдарыңызға шыққан кезде қай елдегі тыңдармандарының алдына шықпасам да өзімді кәдімгідей бір үлкен бір жұлдыз есебінде сезініп қаламын. Сахнадан түскеннен кейін бәрі басылады ғой қайтадан десең. Мысалы мына Еуропа елдеріндегі, басқа елдердегі тыңдармандар қауымы, ТМД елдеріндегі тыңдармандар қауымы, Қазақстандағы тыңдармандар қауымы, әрбір елдің тыңдармандары бір-біріне тіптен ұқсамайды. Үлкен рахмет маған уайымдап жүргендеріңізге. Бірақ жасым 30-ға келді, мен шалғылып өйтіп уайымдамасаңыздар да болады. Ниеттеріңізге үлкен рахмет. Сіздер де өздеріңізге қарайласып жүріңіздер, қарап жүріңіздер, ауырмаңыздар. Жақсы көремін сіздерді. 给粉丝录一个凶狠的晚安铃声。 Не, ганжин чишу жау. 如果理想型尝了你做的饭，最有可能发生什么？ Тамақты жеу процесі басталатын еді. 你做饭怎么样？ Ой, сұмдық істеймін мен тамақ істегенде өзімді жей алмай қаламын тіпті. 做饭不好吃还要和理想型一起用餐吗？ Ешкім дүниеге бәрін біліп келіп тумайды ғой. 营业期最讨被要求做什么？ Мына әнді айту керек деп сөйтіп айтып жатсам мен, егер де ол әнді титтей де болсын жаныма жақын деп санамасам, оны айтпаймын. 最近一段时间做过印象最深刻的梦是？ Түсімде мен отбасымен бірге кафеде отырмын. Содан соң мына кафеде отырған кезде мына терезеге қараса үлкен бүкіл көшенің бәрі көрініп тұр. Сол көшеде аяқ астынан хаос басталады. Аяқ астынан адамдар жанталасып бір жаққа жүгіріп бара жатыр. Айқайлап, шыңғырып. Сол кезде бәріміз де аң-таң болып қалдық. Далаға шықтық. Есік алдына шықсақ, бір үлкен тұман. Және де ол тұман дегенде тек қана жай ғана қарапайым тұман емес, ауаны қысып тастайтын, кәдімгідей адам тынысын тарылтып жіберетін. Және де ана тұман жақындаған сайын адам бас айналады, есіне танып бастайды. Аудар жері бар. Содан кейін менің есімде қалып қойғаны, отбасыммен қатар жүгіріп келе жатырмын. Содан бір сәттерде отбасымды артынан итеріп, қаттырақ жүгіртіп, сөйтіп итеріп келе жатырмын. Содан кейін бір кезде мен мына бұрылыстардан жүгіріп келе жатырмыз ғой. Бұрылыстан бұрылып қалған бойда бір кішігірім домалақты көремін, мына шеңберді көремін. Ауада тұрған бір сиқырлы бір шеңбер секілді көрінді. Ал сол шеңбердің тұсына жақындап келіп, адамдар сол шеңберге кіре алмай жатыр. Портал сияқты да. Содан кейін мен ол жоғарырақ орналасқан адам секіріп жетуі мүмкін емес дейді. Мен отбасымен бірге жүгіріп келе жатырмын да, бәріміз де секіру керек болды. Қасымда әкем айтады, сен секір деп. Жүгіріп барамын да, секірген бойда мен әдеттегіден бірнеше мәрте жоғары секіріп кетеді екенмін да. Сол шеңбердің ішіне кірем. Сосын шеңбер үлкен болып ашылады да, барлық адамдар кіреді соның ішіне. Ал сол шеңберге кірген кезде, шеңбер ашылған кезде мына жақ бетінде ауа бар, мына жақ бетінде ауа жоқ. Адамдардың бәрі ауа бар жерге кіріп жатыр да, өзімді бір үлкен бір супергерой сезініп қалып, кәдімгідей сондай түс көрдім.
摇出3个粉丝梯位。随便抽3个。 2 3 去过长城玩吗？北京的景点都去过哪些呢？ әрине бардым, бірақ та мен жұмыс бабымен барған болатынмын. Ән салғам, концерт болды. Сол концертте өнер көрсеттім. Ол күнді ұмыта алмаймын, өйткені қатты салқын болды. Сол кезде тыңдармандарым қатты томып қалса да, концерттің соңына дейін мені күтіп, ниетін көрсеткен болады. Пекинде саяхат орындарына барып көрген жоқпын, демалып. Мен Қытайда көшеге шығып аралап көрмеппін әлі. Сенге жобасына дейін араладым. 粉丝太喜欢弟弟，会不会吃醋？ көре алмасып қалған несі менің емес пе? Мансұрды менен көбірек жақсы көріп жататын болса, ой, мына Марқынбайда жарапты екен деп сөйтіп қуанып қаламын ғой мен. 想问一下，睡眠质量怎么样？有没有改善？ Сол баяғыдағыдай мен мына шығармашылық ізденісте болғасын ба, ұзақ ұйықтай алмаймын. Немесе бөліп оянып сөйтіп ұйықтаймын, бірақ үйреніп кеттім, өзімді жайлы сезіне беремін. 一天大概睡几个小时呢？ 2 сағаттан көп дегенде 5 сағатқа дейін ғой. Күн бос болған күннің өзінде де солай. 诚实、勇敢、任选3个。 手机中最近一张自己拍的照片是。 1-2 күндік фотоны айтатын болсақ, кешегі Джеки ағамыздың бөлмесінде сыр шертіп, ағамыздың кеңесін естіп, ағамыздың сыйлықтарын алып бірге фотоға түсіп, сол ерекше сәтті түсіріп алғандағы фотомыз өзіме ерекше ұнайтын. Бұл менің телефоным емес, оны тыңдармандарым қазір біледі көбісі. Бұл мен көмекшім Пампаның телефоны, менікі неде тұр, тоқта тұр. Осы сурет міне Джеки ағамызбен түскен, кеше ғана түстік, қатты ұнады өзіме. Орындықтың сырт жағына ғана отырам, сен ортасына отыр деп қоймай қойды. Ұялмастан мен де бұлшиып отырып алдым енді. 最近一次被表白是在什么样的情况下？ есімде жоқ. Мен шын айттым мен негізі. Қай күн екенін, ол қай уақыт екенін есімде жоқ. Бұның есімде бар ау деймін. Мен қасында жүр ғой күнде. Мен күнде қасында жүр ғой. Қайран заманы, адамға сенбей, техникаға сенген заманы. 壁咚时间。 哇